Шығарылымды жалғастырамыз. Коронавирус жұқтырғандар өзін өзі оқшаулау режимін қасақана бұзса, 87 мың теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттелетін болады. Бұл ереже 10 маусымнан бастап күшіне енеді. Яғни кез келген азамат өзінің мәртебесі туралы біле тұра оқшаулану режимін бұзса және айналасындағыларға қасақана жұқтыру қаупін тудырса, оған 30 айлық есептік көрсеткіш немесе 87 510 теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынады. Енді коронавирус бойынша аймақтағы ахуалға тоқталсақ, өткен тәулікте облыста 9 жағдай тіркелді. Оның 7-і Қызылорда қаласында расталса, Арал мен Жаңақорған аудандарында 1 жағдайдан тіркелді. Науқастардың 4-і инфекциялық стационарда, 5-і үй жағдайында бақылауға алған. Ал еліміз бойынша 6 маусымда 989 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы расталды. Аймақтар бойынша Нұр-Сұлтан қаласы 120, Алматы қаласы 143, Шымкент қаласы 31, Ақмола облысы 70, Ақтөбе облысы 22, Алматы облысы 54 жағдай. Атырау облысы 49, Шығыс Қазақстан облысы 77, Жамбыл облысы 33, Батыс Қазақстан облысы 60, Қарағанды облысы 171, Қостанай облысы 37 жағдай. Қызылорда облысы 9, Маңғыстау облысы 28, Павлодар облысы 55, Солтүстік Қазақстан облысы 10, Түркістан облысы 20 жағдай. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 395 064.